Астана опера мемлекеттік опера және балет театрында көрнекті режиссер әрі сценограф Франко Дзефирелидің қойуымен атақты итальян композиторы Джузеппе Вердидің Аида операсы өтеді. Тартысты шиеленістерден тұратын драма, ауқымды көріністер, салтанатты шерулер, билер мен әнұрандар аясында өрбейді. Мейірімсіз абыздар бейнес арқылы Верди шіркеу қызметшілерінің зұлымдылығын таңбалайды. Ал оларға Аида мен Радаместің жан сұлулығы мен мол адамгершілігі қарсы тұрады. Олардың махаббаты өлімге де дес бермей, барлық сынға төтеп береді. Опера қазақ және орыс тілдеріндегі ілеспе аудармамен итальян тілінде орындалады. Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театры «Келіндер көтерілісі» пьесасын тамашалауға шақырады. Комедиялық қойылымда бір отбасындағы абысын-ажын мен ене арасындағы күлдіргі оқиғалар суреттеледі. Актерлар өзбек халқының дәстүрлі биін қолдана отырып, әдемі әзілді жеткізе біледі. Ал Михаил Лермонтов атындағы орыс драма театры Николай Гогольдің «Ревизор» атты сатиралық комедиясын сахналайды. Адам баласының жағымсыз қылықтарын әжуалаудың шебері болған классик жазушының бүгінгі күннің көрерменіне де айтарым ол. Туындының қоюшы режиссері ресейлік Андрей Кизилов. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры сіздерді комедиялық жанрдағы спектакльге шақырады. «Күлеміз бе, жылаймыз ба» атты қойылым ащы күлкіге толы. Бір отбасының ұлы мен қызы, келіні мен күйеу баласы, немерелеріне дейін шетелдік есімдерді иеленген. Ұлттық болмысынан ажыраған ұрпақ жайы мен ата-ананың өзегін өртеген жағдай театр көрермендеріне терең ой салмақ. Құрметті көрермендер, «Күлеміз бе, жылаймыз ба» деген спектакльге сіздерді шақырам. Сол жерде мен өзім басты рөлді ойнаймын. Үлкен 70-ге таяқ қалған апаның образы. Бұл енді әр отбасында болады деген жағдай емес, құдай сақтасын ондайдан. Бірақ қазіргі заманға байланысты, кейде жаңағыдай жастардың өзінің азғындық болып, азғындыққа салынып, жаңағыдай үлкен адамдарды тыңдамай, қазақ екенін ұмытып кеткен кейде бір отбастары болады. Сол отбасы туралы адасып барып, әйтеуір өздерінің орындарын табады. Сондықтан мен сіздерді сол спектакльге шақырам. Күлеміз бе, жылаймыз ба? Келіңіздер. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры Евгений Брусиловскийдің «Ертарғын» эпикалық операсын ұсынады. Бұл қойылым Қазақ хандығының 550 жылдығына арналады. Жастар театры алғашқы махаббат комедиясында ғашықтық жайын жеткізеді. Бұл қызығымен мұң аралас албырт кезеңдегі аяулы сезім. Сірә махаббат машақатына шырмалмаған жан кемде-кем болар. Ал алғашқы іңкәрлігі ұстазына оянып, өзінен әлдеқайда үлкен қызға ғашық болған бозбала жайлы естіп едіңіз. Езуге күлкі үйірер шытырман оқиғаға құрылған бұл комедия көрермен көңілін толқытары сөзсіз. Қостанай облыстық орыс драма театры шынайы оқиғаға құрылған «Тастап кетпес» атты қойылымға шақырады. Гвардия капитаны Михасев жарақат алғаннан кейін маңызды тапсырмаларды орындайтын арнайы барлаушы топтың командирі болып тағайындалады. Шабуылдау операциясының нәтижесі осы тапсырманың сәтті орындалуына тікелей байланысты. Кәмелеттік жасқа енді толған өрімде қыздардың білек сыбана соғысуға келгенін білгенде Михасев намыстан қызара бөртті. Бірақ бұйрықтың аты бұйрық. Омаров атындағы жас сахна театрында «Беу қыздар» аятты спектакль өтеді. Бұл қойылым қаланың үш бойдағы жігіті туралы. Доцент, суретші және ақын өз сүйгендерін іздейді. Туындыдағы қызықты оқиғалар мен әдемі әуендер және көңілді билер сізге көтеріңкі көңіл күй сыйлайды. Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры балақайларды «Батыл көжектер» ертегісін көруге шақырады. Музыкалық қойылым кішкентай көрермендерге шат-шадыманды көңілгүй сыйлайды деген сенімдеміз.